Шымкентте жыл соңына дейін 18 бен 35 жас аралығындағы 16 мыңнан астам адам жұмысқа орналастырылады. Биыл жастардың 13 мыңы еңбекпен қамтылған. Жастарды алаңдатқан жұмыссыздық және өзге де проблемалар азаматтық форумда талқыланды. Шымкентте тұрғындардың 32% жастар құрайды. Олар үкіметтік емес ұйымдар мен бірлестіктердің қатарында белсенді қызмет етіп жүр. Ал мемлекет осындай ұйымдардың дамуына, олардың қалыптасуына қолдау көрсетіп келеді. Бүгінде қалада 550-ден астам үкіметтік ұйымдар тіркеліп, жұмыс жүргізуде. Қала әкімдігі тарапынан үкімет емес ұйымдардың дамуына, олардың қалыптасуына тұрақты түрде қолдау көрсету қолға алып отырмыз. Форумға азаматтық сектор мен халықаралық ұйымдардың 200-ден астам өкілі қатысты. Жастарды алаңдатқан кез келген мәселені заңдық тұрғыда шешуге қазір барлық мүмкіндік бар. Еліміздегі азаматтық қоғамның қалыптасуы мен нығаюына заңнамалық негіз қаланып, мемлекеттік бағдарламалар қабылданып келеді. Президент тапсырмасына сәйкес мемлекеттік органдардың квазимемлекеттік сектордың ашықтығын қамтамасыз етіп, азаматтардың қоғамдық белсенділігін арттыруға бағытталған қоғамдық бақылау туралы заң жобасы мәжілістен өтіп, қазір сенаттың қарауында. Ең бірінші мәселе, мен ойлаймын, жұмыссыздық. Бұл ең бірінші мәселе. Бұны қалай шешуге болады, оны айту керек. Не істеуіміз керек? Өздерінің ұсыныстары бар. Екіншіден жаңа әлеуметтік жағдай. Бұл жерде жастардың пікірін білгіміз келеді. Жиында айтылған ұтымды ұсыныстар Астанада күзде өтетін форумда талқыланады. Соның негізінде азаматтық қоғамды дамыту тұжырымдамасына өзгертулер енгізіледі. Айнұр Абылқасымқызы, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Шымкент.